Фотоаппаратқа ұқсас шағын құрылғы міне осындай дыбыс бейне тіркегіш тоқтаусыз 6 сағаттық бейнені жаза алады. Онда бейненің түсірілген уақыты анық көрсетіледі. Жазылған файлды өшіру мүмкін емес. Күні бойы жинақталған жазбаларды инспекторлар кешке орталық базаға салады. Бір аптаның маңайында 38 портативті видеорегистратор алынып, жол патрульдік полиция батальонының жеке құрамына күнделікті таңертең кеште беріледі. Бір апта маңайында қолданылып жатыр. Жүргізушімен сөйлеспестен бұрын жол инспекторы дыбыс пен бейненің жазылатын ескертуге міндетті. Жол патрульдік полиция батальонының байланыс жөніндегі аға инспекторы Аманжол Карбозовтың айтуынша, бір аптаға жуық уақыттың ішінде бейне тіркегіш полиция қызметкеріне қарсылық таныту, мас жүргізушінің медициналық куәгерлікке барудан бас тартуы, жаяу жүргіншіні өткізіп жібермеу сияқты жайттарды түсіріп алған. Жазба дәлелдің көмегімен ережені бұзғандар жауапқа тартылды. Пара ұсынғандар ондай жоқ. Өйткені бейнеде жазылады, дыбыста жазылады, бейнеде жазылады. Келісейік, келісейік деген уже ол жерде болмайды. Өйткені бәрі жазылып жатыр уже. Дыбыс бейне тіркегіштер жол патрульдік полицияның көліктеріне де қойылды. Екі құралдың бірі сырттағы жағдайды түсіреді, екіншісі көлік ішіндегі әңгімені жазады. Сондықтан инспектормен көлік ішінде отырып келісудің де жөні жоқ. Сөйтіп шағынғана құрал облыс жолдарындағы жемқорлықты жоюы тиіс. Құрылғылар 3 341 000 теңгеге сатып алынған. Қазір 38 инспектордың қолында жүр. Алдағы уақытта бейне тіркегіш пен облыстағы барлық 300-ге тарта инспекторды жарақтау жоспарда бар. Гүлвира Сейтенова, Жұбай, Тәулік.